Бүгін қала әкімінің онлайн қабылдауына келушілер сауда орталығын жаттығу орнын бірі көп балалы аналар мен балаларға арналған тегін оқу орталығын ашуды ұсынса, енді бірі қала ішінде жер сұрауда. Мәселен, Қаратау ауданының тұрғыны Сариева Арман спорт мүгедектерге арналған жаттығу орталығын Шымкент қаласынан ашуға жер телімін сұрайды. Ал азаматша Манабаева дүкен ашқысы келеді. Қала әкімі аталған тұрғындарға жер телімдерін Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы акционерлік қоғам арқылы аукционмен жалға алуға болатынын түсіндірді. Асар шағын ауданының тұрғыны Масабаева еңбек бағдарламасы арқылы мемлекеттік грантты жеңіп, көп балалы аналар мен балаларға арналған тегін оқу орталығын ашуды жоспарлап отыр. Құжаттарыңыз комиссия қарауында, егер бизнес идея сәйкес емес болып, құжаттарыңыз өтпеген жағдайда бағдарлама аясында сұраныстағы мамандықтарға оқуға болады, немесе жеке кәсіп, немесе жауапкершілігі шектеулі серіктестігін ашып, жұмыс жасаған жағдайға қоғамдық жұмысшылар жалдауға мүмкіндік бар, деді шаһар басшысы. Сонымен қатар кездесуде тұрғындар заңсыз жер телімдерінің мәселесін шешуді, аулаға балалар алаңшасын орнатып беру, үй беру мәселелерін көтерді. Мұрат Айтенов шағымдардың әрбірін мұқият тыңдап, тиісті басқарма басшыларына тапсырмалар жүктеді.